Маңдаланың мәртебелі тұрғындары мен меймандары, ассалому алейкум. Маңғыстау телеарнасының тікелей эфирінде мәміле хабары. Құрметті көрермен, аптаның бүгін дүбірлі дүйсенбі күні. Бүгінгі тақырыбымыз Маңғыстаудағы шектеу шаралары. Бүгіннен бастап Маңғыстау өңірі 30 наурыздан бастап таңғы сағат 8-ден бастап Маңғыстау өңірінде бірқатар шектеу шаралары енгізілді. Көлік қозғалысы, халық қозғалысына шектеулер қойылды. Бірқатар бизнес стандарына да шектеу қойылды. Алдағы уақытта осы сауалдардың жауабын іздейміз. Студиямызға арнайы келген меймандарымыз бар. Таныстырып өтейін. Ақтау қаласының бас санитар дәрігері Жарылғасы Васима Жұмабайқызы, сондай-ақ Маңғыстау облысы полиция департаменті жергілікті полиция қызметінің басшысы Омаров Мадияр Тұрсынұлы және де облыстық жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары басқармасының бөлім басшысы Құлтанов Асхат Төлешұлы. Студиямызға қош келдіңіздер. Енді Асима Жұмабайқызы, ең алғашқы сауал өзіңізге, енді ғаламдық эпидемияға айналған коронавирус індетіне байланысты еліміздегі төтенше жағдай режиміне сәйкес өңірімізде де бүгіннен бастап шектеу шаралары енгізілді. Енді қандай шектеулер енгізілді? Алдымен қысқаша айтып өтіңізші. На сегодняшний день внесены ограничения. Первое – это по передвижению общественного транспорта. Общественный транспорт по городу Актау будет двигаться, начиная по городу Актау и по области, будет двигаться, начиная с 7 часов утра до 7 часов вечера. Также ограничивается передвижение населения города Актау и населения Мангистауской области. Все рабочие дни должны быть подстроены под этот график. В 7 часов население прекращает бесцельное движение по территории области. То есть ограничивается выход, прогулки по скверам, паркам, нахождение на набережных, нахождение в местах массового скопления бесцельно. Можно выходить из дома только в случае, если человек посещает продуктовый магазин или аптеку, либо посещает какое-то учреждение здравоохранения. Ну и, соответственно, конечно, детские сады, куда население отводит своих детей. На сегодняшний день установлен запрет на передвижение маршрутных автобусов, которые ходят по области. Это у нас будет маршрут... Сейчас скажу. Это у нас получается маршрут Актау, Жанаузен, Актау, Актау, Тышикудох, Шибер, Актау, Щитпе, Жанаузен, Щитпе, Актау, Биньо, Актау, Биньо, Атрау, Биньо, Буранку, Кусары, Буранку. Также запрещается передвижение пассажирского поезда по маршруту Мангистау, Биньо, Мангистау. Для чего делаются эти мероприятия? Дело в том, что в общественном транспорте происходит массовое скопление людей. Минимум в одном автобусе находится 40 человек. В поезде, соответственно, также. Поэтому внесены эти ограничения для того, чтобы предотвратить массовость людей. Разрешается передвижение на легковом автотранспорте. Также запрещается движение микроавтобусов, минибасов, в которых находится более 10 человек. Енді дәл қазір халық арасындағы ең маңызды осы шектеулердің халық қозғалысына енген шектеулер. Өңір тұрғындар бүгіннен бастап не ескеру керек? В первую очередь они должны понимать, что не надо просто так находиться на улице. Просто так прогулки по улице создают опять-таки массовость. Мы все передвигаемся по тротуарам, скверам и так далее. Мы все находимся в каком-то, так сказать, образном замкнутом круге. Поэтому всему населению желательно находиться дома. Ограничить движение детей, ограничить движение подростков. Не нужно создавать массовость во дворах жилых домов. То есть всем нужно находиться дома. Кешкі жеті деген бәрі үйде болу керек. Үйінде болу керек. Үйінде болу керек. Надо выходить только с целевым назначением. Допустим, человек передвигается на работу. Қажеттілік туындағы жағдайды. Человек передвигается в детский сад или, допустим, в поликлинику. Только в этом случае разрешается находиться и передвигаться по городу. Все остальное такие, как посещение соседей, встречи с родственниками, проведение мероприятий, садака, той. Все данные мероприятия, все отменяется. Енді Асима Жұмабайқызы, көпшілік тұрғындар карантин режимін шатастырып жатыр. Шын мәнінде карантин бе?
На сегодняшний день на территории Мангистауской области карантин не объявлен. Объявлены ограничительные мероприятия на период чрезвычайного положения до 16 апреля текущего года. Құрметті көрермен, біз тікелей эфирдеміз. Студиямыздың байланыс телефоны 30-30-08. Хабарласып, тақырып бойынша өздеріңізді толғандырған сауалдарыңыз болса, арнай мамандардан жауап алуға болады. Ой білдіріңіздер, пікір білдіріңіздер, сондай-ақ WhatsApp әлеуметтік желісі де онлайн режимде жұмыс жасайды. Енді коронавирус індетінің соңғы еліміздегі ресми ақпаратын айтып өтсем, бұл індетті жұқтырған тұрғындардың саны 9 адамға ұлғайды, сондай-ақ барлығының жалпы саны 293-ке жетті. Енді мейлінше өңір тұрғындары бей-жай қарамауы керек, карантин режимі емес деп, кешкі сағат 7-ге дейін емін-еркін көшеде жүріп тұруына болмайды. Болған жағдайда арнайы жауапкершілікке тартылады. Мадияр Тұрсынұлы, осы орайда тұрғындар кешкі 7-ден кейін қоғамдық орындарда, қала көшелерінің аумағында жүрген жағдайда арнайы құқық қорғаушылар тұрғындарды қандай жауапкершілікке тартады? Тұрғындарды жауапкершілікке тарту әкімшілік кодексінің 476-шы бабы төтенше жағдайларда режимді бұзған үшін жаңа әріптесім айтып кетті, қаулы шықты облыс өңірдің сесінің басшысынан. Сол басшының қаулысына сай режимді бұзған жағдайда біз 476-шы баппен әкімшілік шараға тартамыз. Қазіргі таңда облыс көлемінде 23 әкімшілік шараға тартылған тұлғалар бар. Оның көбі кешкі ресторан, кафелер уақытында жаппаған үшін шараға тартылып жатыр. Оның қамалған азаматтар бар, 5 тәулік қамақ сот шешімімен и айыппұл төлеп жатқандары да бар. Бар. Өткенше режимді пысқырмаған тұрғындарға жаза қолданылды, қолданылады да алдағы уақытта. Алдағы уақытта, иә. Ендігі сауал, көпшілік халық арасында байбалаң салып жүрген тұрғындар бар. Маңғыстау өңіріндегі тас жолдарының барлығы жабылады дейді. Расында солай ма? Жоқ, ондай қазір шектеу жоқ, жабылып жатқан жоқ. Жаң өзінде бір бекет тұр. Ол бекетте сестің қызметкерлерімен түсіндірме жұмыстарын жүргізіп жатқан. Бейнеу бағытында Боранқұлда да бір бекетіміз тұр. Ол жерде түсіндірме жұмыстарын жүргізіп жатыр. Арнайы блокпостта мамандар бар. Арнайы блокпост түсіндірме жұмысын осы облысқа келіп жатқан азаматтарды тексеріп, арнайы құрылғымен тексеріп жатыр. Яғни ешқандай жол жабылған жоқ? Жол жабылған жоқ. Жақсы. Бізге хабарласқан алғашқы телекөрермен бар екен. Тікелей эфирге қосайық. Қайырлы күн. Асима, неге бір сұрағым бар, мұна аэропорт жағы, мұна біздің Ақтаудың аэропортын не ағылып жатпайды, бәлі сұрақтан келеді, сосын бар, мұна Атырау пойыз, несі мұна Ақтау пойыз бен, сон маршруттары, соны бәрін жауы керек, себебі сұрақтан бәрі келіп аты мұна Маңғыстауға, мұна коронавирус дейтін. Рахмет. Жақсы, рахмет, сау болыңыз. Әуежай және вокзалды неге жаппасқа? Індетті жұқтырғандар сол жерден табылып жатыр ғой дейді тұрғын. На сегодняшний день аэропорт и железнодорожные пути сообщения мы можем закрыть только в случае объявления карантина. На сегодняшний день аэропорт города Актау является единственным международным функционирующим аэропортом в Республике Казахстан. Мы все прекрасно знаем ситуацию, которая сложилась в Нур-Султане и Алма-Ате. Часть граждан, которые остались за границей, которые являются гражданами Республики Казахстан, нам их нужно в любом случае вернуть на родину. Мы их не можем оставить за границей, чтобы они со своими проблемами там справлялись сами. Поэтому государство на себя взяло обязанность обязательно всех своих граждан, которые нуждаются в прибытии в Казахстан, сделать это через аэропорт Актау. На самом деле осталось буквально считанное количество рейсов, и аэропорт будет международный закрыт. Он в любом случае будет закрыт. То, что касается железнодорожных путей сообщения. Мы все прекрасно знаем, что на сегодняшний день Актюбинская область, Атырауская область, Карагандинская область, город Алматы, Нур-Султан
прекратили свои движения. То есть от них уже транспорт не выходит. Поэтому в связи с этим, соответственно, у нас и сократится прибытие железнодорожных составов. Чтобы нам совсем закрыть, изолировать Мангистаускую область, что активно обсуждается, и мы действительно, наверное, придем к этому. Сейчас просто некорректно и рано говорить об этом. Карантинные мероприятия, которые будут объявлены на Мангистауской области, позволят нам закрыть все пути сообщения. Ягни карантин режим негізілменше, өңірдің қақпалары жабылмайды. Жабылмайды. Әуе, тас, сондай ақ, шойын жолдар. Жабылмайды. Жақсы. Тағы бір көрерменіміз байланыста екен. Тікелей эфирге қосайық. Армысыз? Алло. Тікелей эфирдесіз, тыңдап тұрмыз. Мен бір сұрағым бар еді бүгін осы облыста енгізілген шектеулер бойынша. Алында төтенше жағдай жарияланды 16-нан бастап осайдын. Сол кезден бастап айтып жатыр, кафелер, кешке ресторандар кешікті тек қана 10-ға дейін жасайды деп. Енді қазір айтып жатыр, тек 7-ден кейін жүруге болмайды дейді. Сонда қалай болады екен, 10-ға дейін кафе ашық тұрады, бірақ үйден шығуға болмайды. Жақсы. Орынды сауал. Енді облыстың бас санитар дәрігері арнайы шектеулердің арасында тұрғындарды кешке 7-ге дейін шаруаларын реттеп 7-ден кейін сыртқа шықпауды сұрады, өтінді, талап етті. Енді арнайы мейрамханалар кешке 10-ға дейін жасай береді ма? То, что касается объектов общественного питания, на сегодняшний день все объекты общественного питания являются субъектами предпринимательства. Это частная собственность, это частный бизнес. Поэтому каждый предприниматель сам для себя решит, в каком режиме он будет работать. Либо он будет работать до 7 вечера, либо он будет, как предыдущим постановлением ограничено, до 10 часов вечера. Но население передвигаться после 7 часов вечера не может бесцельно. Яғни кәсіпкердің өзінің азаматтық позициясымен, шешімімен жабуына да болады. Болады. Жақсы. Мейрамханаларға, дәмханаларға шектеу қойылмады, кешкі сағат 10-ға дейін деп жауап берді. Тағы бір көрерменіміз байланысты. Бүгін көрермендеріміз өте көп, сауалдарына мейлінше қысқа нұсқа жауап беруді көздейік. Тікелей эфирге қосайық. Армысыз? Алло, сау. Қайырлы күн. Естіліп тұр ма? Естіліп тұр, тыңдап тұрмыз. Айта қойыңыз. Менің сұрағым мына транспортқа байланысты. Мына қазір карантинге байланысты 19:00-дан кейін қозғалысқа тыйым салынып жатыр ғой. Бізде жұмыс барысымен жеңіл көліктер және жүк машиналары қозғалу керек болып тұр. Соларға қалай пропуск, разрешение алу керек пе, қалай болады екен? Жақсы. Ограничения на передвижение легкового транспорта не установлены. Легковой транспорт передвигается в том же режиме. В связи с чем это? Потому что в легковом транспорте, как правило, находится либо один водитель, либо пассажир. Там нету массового контакта. В связи с этим передвижение легкового транспорта разрешены. То, что касается передвижения грузового транспорта, это не ограничивается. Грузовой транспорт может ездить столько, сколько требует его работа и необходимо его передвижение. Потом я бы хотела добавить еще по предыдущему вопросу, по точкам общественного питания. Общественное питание может прекращать свою деятельность в 10 часов, но дело в том, что мы сейчас нацелены на то, чтобы у нас были организованы онлайн-доставки горячего питания. Поэтому общепит, соответственно, может заниматься, работать и оказывать услугу доставки питания населению на дому или на предприятии, где люди работают круглосуточно. Жеткізу, заметь, мял болады, да? Енді жүк көліктерін сұрай кетті ғой бір тұрғын. Менің түсінген бойынша жүк көлігі кешкі сағат 7-ден кейінде жұмысын жаңағы жанар жағармай бекеттеріне барып арнайы шаруаларын реттейді. Арнайы рұқсат қағазын алуымыз керек пе? Жүк көлігіне рұқсат шектеу қойылған жоқ дейді. Жоқ, жүк көлігіне қазір таңда ондай ешқандай шектеу қойылған жоқ. Оған жүруге мүмкіншілік бар. Жақсы, енді ары қарай қоғамдық көліктерге ой салық ендігі кезекте. Так, рахмет. Қазіргі таңда қоғамдық көліктерге келетін болсақ, біз облыс аралық, Атырау жаңа әріптесім айтып отырды, сосын қала аралық маршруттарды қазіргі уақытта жүрісін тоқтаттық. Алайда енді көбінесе біздерде енді Мұнайлы ауданының халқы Ақтау қаласына келіп жұмыс жасайды. Мысалы, Түпқараған ауданының Ақшұқыр, Сайын Шапағат елді мекендерін ол маршруттары қазіргі таңда өз жұмысын жалғастыруда. Бірақ оларға кішкене жүру уақытында кішкене ограничение қойылды.
атап өткенде, таңғы 7-ден бастап, кешке 7-ге дейін, қоғамдық көлікпен жүруге мүмкіншілік болады. Таңғы 7-ден кешке 7-ге дейін. Баратын жеріне барып, жететін жеріне жетіп алу керек. Ал егер 7-ден кеш қалсаш, мұнайлының тұрған сіз айтып отқан, қалаға іргелес, түпқараған мұнайлы аудан тұрғындары, мынау ауылдың алыстығына байланысты кеш қалып қалады. Ондай жағдайды қайтеді? Біздер енді, бұл енді режим, эпидемия қарсы режим, бұл енді шығарылғаннан кейін барлығына уже орындауға міндетті болады. Сондықтан біз өзіміздің қарасты тасымалдаушыларға оның бәрін ескерттік. Осы уақытқа уже шығатын уақытынан бастап, осы көрсетілген уақытқа дейін жету керек. Бұл айтып өткенде қаулы шыққаннан кейін барлығына орындауға жатады. Сондықтан осы уақыттың ішіне үлгеру керек қажеттілігі болады. Енді тұрғындардың дәл осындай сұраныстарын қаулыға өзгеріс енгізу мүмкін бе? Мұнайлық тұрғындар, Түпқараған ауданының тұрғындары 7-ден кейін біз 8-дерде үйге жетедіміз, 9-ға жақын барамыз дейді. Нет, этого нельзя делать. Ни в коем случае постановление в этом плане в регламенте не пересматривается в плане продления рабочего дня. На данную проблему должен реагировать работодатель. Он должен сделать все условия для того, чтобы его подчиненные, его работники и специалисты могли в 7 часов уже находиться дома. Ситуация чрезвычайного положения на самом деле она не подлежит обсуждению, она подлежит четкому ее исполнению. То есть мы все должны подчиняться закону чрезвычайного положения, иначе мы просто не остановим инфекцию. Поэтому здесь нужна четкая дисциплина, осознанность и выполнение всех требований. Жақсы. Табыр көрмеміз байланыста екен. Тікелей эфирдесіз. Алло, саламатсыздар ма? Сәлеметсіз бе? Алло. Тыңдап тұрмыз, иә? Саламатсыздар ма? Біз мына нені түсінбей отырмыз. Мана Асима Жұмабаевна айтты ғой. Кәсіпкерлердің, яғни ана кафелердің жұмыс жасауы кәсіпкерлерге қалдырып отырмыз деп. Егер тұрғындар сағат 7-де шықпайтын болса, онда оларға мысалы 7-ден кейін сол жерге барып шығып келе жатса, оларға штраф салына ма? Иә. Жақсы. Әрине, оларға штраф салынады. Это нарушение положение чрезвычайного положения. Жақсы, енді Асима Жұмабаевна, тағы да бизнес стандарының қайсыларына шектеу қойылды осы орайда? Өзгеде. На сегодняшний день у нас ограничена работа компьютерных клубов, потому что там идет большое скопление людей в замкнутом пространстве. Как правило, эти помещения плохо проветриваются. Как правило, они не имеют окон и находятся в цокольных подвальных помещениях. В связи с этим работа компьютерных клубов приостанавливается. Работа развивающих центров, детских развивающих центров также приостанавливается на период карантина. Работа ресторанов, которые имеют более 50 посадочных мест, также приостанавливается. Ограничения во временном регламенте внесены на все магазины, которые реализуют строительные товары, которые реализуют товары народного потребления промышленного характера. Это магазины одежды, магазины обуви, парфюмерии и так далее. На эти все магазины внесены ограничения в регламенте работы. Они работают до 6 вечера. Алтыға дейін жұмысын жалғастырады. Жақсы. Тағы бір көрерменіміз байланыста. Тікелей эфирдесіз. Тыңдап тұрмыз. Сауалыңызды қоя қойыңыз, қымбатты көрермен. Алло. Тыңдап тұрмыз. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Мен өз сұрағым бар еді ағам. Бірінші сұрағым, қазір бізде карантин алып не алып жатыр, жұмыстан сақтаншыны алып қалдық. Квартирада едім. Қазір енді квартираның ақшасын таба алмай жатырмыз кредитпен. Ол жағынан қандай жәрдем болады? Екінші сұрағым, әйелім Алматыда қалып қалды карантинмен. Екі баламен мен үйде қалып қалдым. Не суда, не пұлда, қазір ешқандай статистикамыз шыға алмай жатырмыз. Жақсы, енді менің түсінгенім бойынша жалдамалы пәтерде тұрамыз. Арнайы шектеу қойды, пәтердің ақысын төлеу қиын болады. Бұл алғашқы сауал. Екінші сауал, жұбайым Алматы қаласында қалып қойды, мен осындамын, не істеуім керек дейді.
На сегодняшний день правительством предусмотрено, конечно, я некомпетентна отвечать в этом плане. Да, для этого есть свои специалисты. Но, насколько я знаю, предусмотрены отсрочки по кредитам, и процентные ставки пеня не накручиваются. Штрафные санкции, они не прибавляются, то есть та же сумма кредита остается, и, насколько я знаю, отсрочка дана на 90 дней. Угу. Мы все надеемся, что в 90 дней мы карантином уложимся, что угу. наше государство начнет функционировать в прежнем режиме. Угу. То, что касается супруги, которая осталась в Алма-Ате, ну, таковы условия. Теперь человек будет находиться там. Карантин режима человек должен соблюдать. Но вообще есть такое, что человек может заходить на территорию Алматы и города Нур-Султан, если он имеет там прописку. То туда входят они, то есть они возвращаются домой. Но на сегодняшний день, так как у нас приостановлено практически все движение, я думаю, это сделать очень, ну, непросто, во всяком случае. А выходить из зоны карантина нельзя. Жақсы. Шектеу қойылды деп, барлық қозғалысқа рұқсат бергендеріңіз қызық екен. Ақтаудағы қоғамдық көліктерге рұқсат дейсіздер. Сонда шектеулер кімге? Бұл қоғамдық көлік жүріп тұрған кезде адамдар бір-біріне вирус жұқтырмасына кім кепілдік бере алады? Сөзім жоқ. Барлық қозғалысқа шектеулер қойылу керек еді ғой. Аз дегенде 10 күн тірі жан баласын үйден шығармай, сонда вирус өз жоғалып кетер еді. Адам үйден 10 күн шықпай отырса, ештеңесі кетпейді деген ұсыныс өзінің пікірін білдіріп жатыр. Кезекті көрермемізді байланысқа қосайық. Қайырлы күн. Тыңдап тұрмыз. Ассалам алейкум. Уағалейкум ассалам. Менің бір сұрағым бар еді. Такси ішінде. Форт Шевченко Ақтау арасында таксилер жүріп жатыр ма қазір? Біздерге андай хабар келіп жатыр. Жүрмейді деген, машиндер тоқтайды бәрі деген. Жақсы. Жауап берейік. Так, жаңа әріптесім айтып өткендей, бұл жаңа жеңіл көлікке ешқандай да шектеу қойылған жоқ. Қазіргі таңда ол өз жүрісін жалғастыратын болады. Жалғастырады, иә. Сосын жаңа сауал айтып кеттіңіз, оның алдында сіздерге жазған, соған жауап бере кетейін. Бұл жерде қоғамдық көлікті енді тоқтатқанда, мысалы, халықтың жұмысқа баратын бар, оның біздің Ақтау қаласына жақын Мұнайлы, Тұқпарауын, Ақшұқыр, Сайын деп айтып отырық, барлығы Ақтау қаласына жұмыс жасайды. Олардың ары-бері қатынауы ол қиындық тудырады. Сондықтан жаңағыдай бұл жаңа коронавирус пандемиясын алдын алу мақсатында біз қоғамдық көліктерге дезинфекция жұмыстары үнемі жүргізілуде. Күнде таңертеңгі уақытта шығатын уақытта сосын әр 2 сағат сайын жаңа хлорлап барлық жаңағыдай залалсыздандыру жұмыстары тұрақты жүргізіліп отыр. Ол біздердің басқарманың бақылауында отыр. Сәлеметсіз бе, қонақ үйлер қалай болады? Жұмыс орнына сағат 8-де үйден шығатын болса, алыс жерден қалаға қатынап жұмыс жасайтындар кеш қалып келмей ме? Алыс болғанда Қызылтөбе, Маңғышлақ, Қызылтөбе 2 деген сияқты дейді. Жоғарыда бұл сауалдың жауабын естідік. Енді 7-ге дейін ешқандай өзгеріс болмайды деп жауап берді арнайы маман. Тағы бір көрермемізді эфирге қосайық. Тікелей эфирдесіз. Айта берейік пе? Айта беріңіз, қымбатты көрермен, қысқа нұсқа. Ассаламу алейкум. Мен сұрайын дегенім, жаңа карантин деді ғой, бірақ бұл карантин емес дейді де. Бірақ жүруге болмайды, анау мынау деп айтып жатыр. Бұл карантинмен сонда айырмашылығы не? Бізді не тоқтатып тұр? Мына Маңғыстауда карантин айтып, барлығын жауып тастайтындай не кедергі болып тұр қазір? Сосын тағы сұрайын дегенім, мысалға мен бойдағы адаммын, кешке кафеге барып тамақ ішкім келеді, барып іштім шықтым, маған штраф өліп жатты. Ол қалай сонда? Анау кәсіпкер өзі білсе, мен де мысалға өзім білу керекпін ғой. Осы жерде бір шикілік бар, дұрыстап қарау керек. Сосын мен мысалға қазір жалдамалы үйде тұрмын, нақтырақ айтқанда мекеменің тарапынан үй алып отырмын уақытша. Бірақ менің сәуірде менің үйде тұратын уақытым, мерзім аяқталады. Жаңа құрылыс жүріп жатқан үйге ақшамды салып қойдым. Ол сәуірдің аяғында маған кілтті беру керек еді. Бірақ кеше барсам, ол стройка тоқтап қалған, карантинге байланысты жұмысшылар жоқ, стройканың үйдің маған кілтті беруінесі кейінге қалып жатыр. Мен ертең сонда далада қалам ба, бұл қалай болады? Жақсы, қымбат көрермен, бірден 3 сауалын ортаға қойды. Арнайы сауал, Маңғыстау өңірі карантин жариялауына не кедергі деген сауал. Все должны понимать,
все, что сейчас делается, делается на благо населения. Карантин – это достаточно жесткая мера. Это не просто так объявить карантин и все население изолировать. Мы все должны понимать, что у нас есть экономическая сторона вопроса. Поэтому мы максимально делаем все, что можно на сегодня сделать для людей, чтобы защитить от коронавируса и в то же время не нарушить их образ жизни, которым они живут. Потому что здесь и семьи, дети, это старики. Вы должны понимать, что это социальная сторона вопроса еще. Карантин – это не только сторона здравоохранения, это вся сфера нашей жизни. Карантин мы можем объявить, и, скорее всего, это решение будет принято. Просто на сегодняшний день на территории Мангистауской области зарегистрирован всего один случай, я надеюсь, этим мы закруглимся, один случай коронавирусной инфекции. Это коронавирусная инфекция случай, он завезен нам с Турции с пассажиром с самолета. Так как самолет является изолированной точкой, то есть это изолированный объект, у него нет выхода в население, в самолете был встречен данный человек, отвезен в госпиталь обсервации. С госпиталя обсервации он был специальным транспортом перевезен в инфекционное отделение Мангистауской областной больницы. То есть были соблюдены все условия изоляции. На сегодняшний день распространение и среди населения случаев коронавирусной инфекции не зарегистрировано. В связи с этим мы пока не объявляем карантин на территории Мангистауской области. Хотя у нас есть настороженность, мы готовы к принятию условий карантина, но вы должны понимать, что главный санитарный врач Мангистауской области данное решение не принимает самостоятельно. Это решение принимается членами государственной комиссии, в которой входят ряд руководителей области. Когда данной комиссии будет одобрено данное решение и решение будет принято коллегиально, Мангистауская область вступит в карантин. Это не за горами, хочу вам сказать. Алдағы уақыт енгізілуі де мүмкін, ғажап емес. Жақсы, ендігі мәселе, кешкі сағат 7-ден кейін арнайы тамақтанатын орнынан шығып келе жатсам, мені жазалайды. Я уже, в принципе, ответила на данный вопрос. Все население должно соблюдать требования чрезвычайного положения. Будет организовано и уже организовано в точках общепита доставка. Вы можете после работы прийти домой, заказать себе доставку и также поужинать. Енді үшінші сауалы пәтерге қатысты болды. Енді арнайы пәтеріміздің кілтін сәуір айында алуымыз керек еді. Кешігіп жатыр, мен далада қаламын ба деген сауал. Ну, совсем я, конечно, совсем некорректно енді в вопросе строительства. Единственное, я предполагаю, да. Скорее всего, в строительных работах задействованы не наши граждане, скорее всего, это не резиденты Республики Казахстан. Соответственно, они все выбыли по месту их жительства. Жақсы. Кезекті тағы бір көрермеміз бар. Қабылдайық. Мейлінше тұрғындардың сауалына жауап берейік. Тікелей эфирде сіз байланыстасыз, қымбат көрерме. Салам алейкум. Армысыз. Мен бір сұрақта жұмысым 8-де бітеді. Мен үйге барамын дегенше сағат 9 бар. Қалай қыламыз? Можно узнать, где работаете? Қайда жұмыс жасайтыныңызды білсек бола ма, егер құпия болмаса? Промыслдамыз, промыслда. Қайда? Арнайы мұнай-газ саласының қызметкері. 8-9 болады дейді. Арнайы рұқсат қағаз болу керек па жанында? Үйіне жетем дегенше? Ну, опять-таки, я сказала, это работодатель должен предусмотреть, чтобы этот человек был в 7 часов уже дома. Если это совсем невозможно, если это прям крайне, и этот специалист должен находиться на данном объекте, на данном производстве, то, конечно, тогда его надо обеспечить какой-то справкой, каким-то произвольным документом, что он его рабочий день реально от стальки-то до стальки-то, и он работает в такой-то организации, чтобы просто сотрудникам полиции было легче разбираться и не лишние проблемы. Проблемы не создавать там для изоляции этого человека, для определения его личности и так далее. Так, смотри, Тұрсынұлы, енді жоғарыда айтты қой, 7-ден кейін әкімшілік жауапкершілікке тартылады дейді. Тұрғындарға нақты қандай жаза қолданылады? Тұрғындар біліп жүрсінші, енді арнайы тәулікке қамалады дедіңіз, айыппұл төлейді дедіңіз. Тағы да қандай жазалар бар? Айыппұл төлейді, 476 баптың әкімшілік кодексіне сай. Мысалы, сіздерге тоқтала кетсем, мысалы, Ақтау қаласы бойынша осындай құқық бұзған азаматтардың 4 тұлғаны әкімшілік қамауға алынды уже, қазіргі таңда. Ал бір тұлға 10 айлық есептік мөлшерде айыппұл салынды. Осындай жағдай Жаңаөзен қаласында да 4 тұлға әкімшілік қамауға алынды. Енді осындай оны сот шешеді. Сот шешеді. Біз хаттама толтырамыз, сотқа құжатты жібереміз, сот шешім қабылдайды. Ескерту болмайды ма?
ескертуде болат. Қазір енді ескертетінде бәрі телеарнадан айтып жатыр. Хабардар дейсіз бе? Бәрі хабардар ғой енді. Мысалы, қазір де мен әріптесім жауап беріп тұр. Бір сұрақты үш қайтарып қойып жатыр. Енді Мажар мырза, келесі сауал, енді 7-ден кейін жеке көліктердің жүруіне шектеу қойған жоқ дейді. Дей тұрғанмен де арнайы құқық қорғаушылар көлікті тоқтатуына себеп бар ма? Тоқтата алады ма көшеде бүгіннен бастап? Жоқ, міне ол сұраққа мысалы әріптесім жауап береді. Мысалы, ешқандай шектеу қойылған жоқ қой. Жеке көліктерге шектеу жоқ дедік. Қорғаушылар тоқтатуына рұқсат жоқ, иә, олардың. Себепсізден себепсіз. Төтенше жағдайға байланысты. Иә, жаңында ол сұрақ айтылып өтті. Жеңіл көліктерге жүруге мүмкіншілік бар. Оған енді құқық қорғау орындарының жанысын бізге құзыретті емеспіз. Оны тоқтатпау жөнінде. Тағы да толықтыра кетсек, мысалы жаңа әріптесім айтып кетті, сағат 19:00-ден кейін шығуға, мысалы, шектеу қойып жатыр қазір. А енді көлік жүргізушілері де біледі ғой, шектеу бар екен. Сондықтан да сонда алып барысқан шаруалар жоқ болса, мысалы, ол шектеу бәрі сол шектеуге бағыну керек қой. Иә. Шектеу жоқ екен деп көшеге шыға беруге де болмайтынын айтсаңыз. Көлікке отыру бол, мысалы, ол бәрімізге жақсы. Мысалы, Бауыржан Момышұлы атамыз айтқан ғой, тәртіпке бағынған құл болмайды, тәртіпсіз ел болмайды деп. Сондықтан тәртіпке бәріміз бағынуымыз керек. Ол бірінші өзімізден бастауымыз керек. Сондықтан ойлаймын, сұрақ қойып жатқан азаматтар бірінші өзінен бастаса, бәрі дұрыс болады. Өңірімізде, елімізде деп. Жақсы. Тағы бір көрерменімізді тікелей эфирге қосайық. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз. Тыңдап тұрмыз. Мен сұрақ қояйын дедім ғой. Мына осы мысалы мен жеті айға кететін болсам. Мысалы мына скопление деп жатсыңдар ғой, мысалы такси жүре береді деп жатсыңдар. Мысалы мен үш адам болып мінсем, ол санала ма жаңағы скопление ма соған? Сосын жаңағы сұрақ қояйын дедім, мына лифтілерді тазалайтын адамдар демалып жатыр ма? Демалып жатқан жоқ па дворниктер? Мен мына 9-шы микроайында 30-шы домда тұрамын, лифтіге неше рет звондадым, лифтіні тазалап тіпті келмейді ғой. Сосын маскілер қымбатты аптекаларда, маскі жоқ вообще. Жақсы, рахмет, жауап берейік. Маскалар аптекаларда бар. Мен кеше өзіме маска сатып алдым. Қазір айтайын, қай жерден сатып алдым. Шумға қарама-қарсы фарм аптека деген бар, фармация деген. Сол жерде маскалар сатылып жатыр, антисептиктер сатылып жатыр. Антисептикті қолдан жасауға болады. Оның ингредиенті, керек нәрселер бәрі қолдан да жасап алуға да болады дейсіз ғой. Келесі сауалдар. Сосын лифт туралы міне мен жазып алдым сіздің адресіңізді. 9-шы микрорайон 30-шы үй дедіңіз. Лифты и подъезды в обязательном порядке обрабатываются. На сегодняшний день этой деятельностью занимается ПКСК, который на контроле которого находится этот дом. Мы в данный момент отработаем. На самом деле эта работа в городе ведется очень активно. Очень активно, мы все это прекрасно видим, обработки подъездов, лифтов, всего производится. С вашим домом мы разберемся. После обеда можете мне позвонить, я вам скажу окончательно. Енді арнайы шектеу шараларында көшеде екі адам, үш адамнан... Что касается перевозки такси. Да, конечно, Волод. Что касается перевозки такси. Все водители, которые задействованы в сфере такси, тоже должны соблюдать меры предосторожности. Скапливать людей в легковой машине тоже не надо. Желательно перевозить по одному пассажиру. Конечно, я понимаю, что коммерческая сторона данного вопроса уже, как говорится, будет все под вопросом, и у нас будут резонансы в этом плане. Но это сохранит вам жизнь. Даже и водителю, и пассажиру. Пассажир должен садиться не за водителем в кресло, а кресло за пассажирским креслом. То есть он должен находиться в шахматном порядке. Водитель обязательно должен иметь перчатки, он обязательно должен носить защитную маску. В его машине обязательно должен быть антисептик. И обязательно эта машина после каждого пассажира, после каждого рейса желательно вытирать ветошью, смоченной в дезинфекционном растворе или распылять дезинфекционный раствор на резиновые коврики, подлокотники, то есть на все, куда прикасается человек. Данные меры, они защитят самого водителя, защитят его здоровье и также пассажира.
Поэтому здесь просто надо к этой услуге относиться очень сознательно. А набивать полностью машину пассажирами, это опять-таки создаются риски. Жақсы. Мұның барлығы сақтық үшін екенін естеріңізге салып өтеміз, қымбатты көрермен. Кафе мен ресторан айырмашылығын айтасыз ба? Елу адамдық беташар жасайық деп едік. Ресторан немесе аулада бола ма? Жаңаөзенде аулада күнде той. Оларды қалай тексересіздер дейді. Мейрамхана мен кафелердің айырмашылығы. Дело в том, что те заведения, которые рассчитаны на менее 50 посадочных мест на сегодняшний день, их просто регламент сокращен, они работают до 10 часов. То, что касается больших ресторанов, они полностью прекратили работу. Распоряжение правительства не обсуждается, мы его исполняем. Данное требование спущено с Министерства здравоохранения. Это является правительством Республики Казахстан. Поэтому данные действия никем не обсуждаются, они просто исполняются. Кафе на 50 посадочных мест может работать, и то нежелательно, чтобы там одномоментно кушало 50 посадочных мест. Почему это сделано? Человек зашел, в световой день покушал и ушел оттуда. Все. Это не значит, что там надо делать мероприятия. Все массовые, торжественные мероприятия запрещены. Их нельзя проводить. Жақсы. Ассалам алейкум. Мұнайлы ауданда болатын жәрменкелерге салық комитетінен әкімшіліктен бақылау болса екен дейм. Себебі баға шарықтап кеткен, картоп сұрасаң, сәбізбен жуа қосып алмасаң сатпайды. Тазалық жағы кемшін соғып тұр деп ұсынысын уәжін айтып жатыр. Базарды неге бір жола жаппайды? Адамдар себепсіз шықпау керек дейді. Сонда киім алуға шығуға бола ма? Сол жайлы жауап бере кетсеңіз. Ну, опять-таки, мы возвращаемся к одним и тем же вопросам. До объявления карантина данные объекты будут работать в сокращенном режиме. Все будет до 6 часов. Базары не закрываем, потому что людям надо где-то покупать еду, где-то надо покупать для детей какие-то предметы обихода. Жизнь же не заканчивается коронавирусом. Мы же живем, мы же существуем дальше в социуме. И это, соответственно, объекты жизнеобеспечения города. Конечно, когда объявим карантин, все рынки будут закрыты и будут работать только считанное количество супермаркетов и аптек. Қысқаша, осылай жауап берсеңіз, бала бақшаны неге тоқтатпай? Неге балаларды бала бақшаға апаруға қорқыныш жоқ па сонда дейді бір көрермен? С детскими садами такая, ну согласитесь, они все сотрудники могут работать онлайн. Хорошо, куда поведет своего ребенка врач-хирург? Он не может оказывать услугу онлайн. У него нету нянечки, у него нету бабушки, сестры, тети, которые могут следить за его ребенком. Этот врач должен где-то оставить своего ребенка. В связи с этим детские сады не закрываются. Потому что есть те слои населения, которые нуждаются в оказании детских дошкольных услуг, детских дошкольных заведений. Жақсы. Келесі бір көрерменіміз, жаяу адамға айыппұл салынады, көліктегі адамға салынбайды деген күлкілі емес пе дейді. Деген ұсынысын, ойын, пікірін ортаға салып жатқандар бар. Я сейчас объясню эту ситуацию. Вы должны понимать, что человек, который находится в машине, он в изоляции. Он дышит в своей машине. А человек, который идет по улице, он дышит на всех окружающих, которые вокруг него находятся. Коронавирусная инфекция является воздушно-капельной, высококонтагиозной инфекцией. Что значит высококонтагиозная? Она очень быстро передается от человека к человеку. Один человек заболел, за ним 3, с 3, 9 и 27, и пошло все в геометрической прогрессии. В связи с... А водитель в машине, он находится один, как правило. В лучшем случае он находится со своими членами семьи. Они живут вместе, они существуют вместе. Соответственно, и в машине они могут находиться вместе. Түсінікті. Сұраққа тұшымды жауабын алды деген ойдамыз, көрерменіміз. Енді бағдарламамыздың аяқталуына жақындадық. Енді көрермендердің толассыз хаттарынан бөлек, қоңырауларда көп екен білеміз. Тағы бір көрерменіміз байланысты өзінің сауалын қоюға дайын тұр екен. Тікелей эфирге қосайық. Сәлеметсіз бе? Қымбатты көрермен, тыңдап тұрмыз. Алло, сәлем. Айта қойыңыз, қандай сауалыңыз бар? Алло. Тыңдап тұрмыз. Мына қала арасында таксопарктарға рұқсат беріле ме осы? Жүрегімен, соған масты деп отыр ғой, мас. Ол неше адамнан басталады масты? Жақсы, енді арнамызға енді қосылып жатқан көрермендер де болса керек. Бағдарламамыздың бастан айтып жатырғы, енді қоғамдық көліктерге арнайы шектеулер бар деді мамандар. Ал жеке көліктерге ешқандай шектеу жоқ деді. Алып қосарыңыз болса, бұл көрерменнің сауалына.
массовостью считается, если рассматривать со стороны эпидемиологии, это 3 и более случаев. Жақсы. Енді көрермендерімізде дәл осы шектеу шараларына бей-жай қарамас үшін қабылданған шаралар екенін естеріңізге салайық. Қымбатты көрермен, арнайы көлік қозғалысы, халық қозғалысына салғырттықпен қарамаңыздар. Кешкі сағат 7-ге дейін деді мамандар. Мүмкіндік болса, 7-ден кейін үйден шықпауға тырысқандарыңыз абзал. Енді Асима Жұмабайқызы, көпшіліктің сауалы өңірімізде тіркелген алғашқы коронавирусты жұқтырған адамның қазіргі таңда денсаулығы қалай деп жатқан көрермендер, тұрғындар бар сауалы. Жағдайына алаңдаулы. Состояние стабильное, человек идет на поправку, все у него хорошо, и я думаю, пройдя курс лечения, он уедет к себе в Уральск. Жақсы, жағдайы жақсарған. Бізде тілейміз. Имбир расында коронавирустан құтқара ма? Дәрігер ретінде айтсаңыз, маска мен антисептиктен бөлек соны көбейтсек қалай? Имбирь и любые другие растительного происхождения защитные те растения, которые обладают противовирусным антибактериальным действием, это фитонциды. То есть это те растения, которые обладают антибактериальным эффектом. Имбирь, да, он обладает антибактериальным эффектом, это очень полезный корень. Да, он может помочь в обменных процессах, он может, но он, конечно, не защитит от коронавируса однозначно, потому что вирус надо лечить соответствующими препаратами. Ерсай мекемесіне құрықта Италиядан жұмысшылар келіп жатыр. Қадағаласаңыздар дейді. Дезинфекцияны түнде самолетпен жасамасқа, мақта науқаны кезінде шашылатын еді ғой. Енді бірнеше сауалдар бар, енді оқып та үлгермей жатқан хаттарда бар. Қымбат көрермен, түсіністікпен қарауларыңызды өтінеміз. Енді мейлінше карантин режимі енгізілмесе де төтенше жағдайға салғырт қарамасын десек, тұрғындарға нені ескеру керек, тұрғындарға алып қосарыңыз сақтық шаралары, бұл індеттің алдын алу үшін жұртшылық нені білу керек, Асима Жұмабайқызы, түйіндейік бағдарламамызды. Ну, уважаемое население Мангистауской области, я абсолютно профессионально призываю вас соблюдать правила личной гигиены. Это, конечно, почаще мыть руки. Это всегда в кармане, в сумке иметь антисептик, которым вы можете обработать руки. Не прикасаться к лицу, если вы понимаете, что вы находитесь где-то вне дома и не можете обработать свои руки. Соблюдать масочный режим в местах массового скопления. То есть в супермаркеты желательно ходить в одноразовых перчатках, скажем так, и в маске, потому что там реально массовое скопление есть. Конечно, соблюдать все требования чрезвычайного положения. Эти все требования имеют научное обоснование. Они не взяты с потолка. Все, что делается на сегодняшний день в нашем регионе и в республике, делается для сохранения здоровья населения. Я вас убедительно прошу быть сознательными и помочь нам защитить вас от этой смертельной инфекции. Асима ханым, рұқсат болса, мынадай бір өте қызық сауал бар. Қазір қаламызда бірнеше қоғамдық орындарға шектеу қойылды, тіпті жабылып жатқандар бар. Ал монша, қоғамдық монша қызметін жасап жатыр, күні-түні дейді. Дело в том, что постановление правительства не прописано приостановление деятельности бани. Но мы всем предпринимателям, которые имеют общественные бани, обратились с просьбой приостановить действие тех залов, где происходит массовое, то есть общих бань, и только оставить на деятельности номера, там, то есть то, что не имеет массового скопления. Ну, на период карантина, конечно, все будет закрыто. Жақсы. Мадияр Тұрсынұлы, сөз соңында тұрғындарға, көлік жүргізушілеріне айтарыңыз, алып қосарыңыз болса. Енді көлік жүргізушілеріне, көлік иелеріне айтарым, жаңа қайталап айтып қажет жоқ деп ойлаймын. Енді әріптесім айтты, көлікте антисептик, маска, жаңа перчаткаларын киіп жүргізу керек. Енді бәріміз осындай жағдайда алып барысқан шаруа жоқ болса, үйде болған дұрыс деп айтам. Асқат Төлешұлы. Мынау енді эпидемияға қарсы режим жарияланғандықтан бұл жаңа түрлі сұрақтар түсіп жатыр. Бұл орындалуға жатады, сондықтан барлығымыз бірге осы жағдайдан сақтану үшін орындау керек деп есептеймін. Кеңес беремін. Және де бола ма? Біз бәрін түсінеміз, қазір бәр жерде, мысалы әлемде де айтып жатыр.
жарнамалар жүріп жатыр. Сондықтан жақ полиция қызметкерлері қазір күні-түні медицина қызмет, әкімшілік қызметмен күні-түні уақытпен санаспай қызмет жасап жатыр. Сондықтан бәріміз бір-біріміз түсініп, түсіністікпен қарауға осы облыс тұрғындарын, мысалы осы облыс қонаққа келген тұрғындар осында қазір қалып қалған, бәрін осындай түсіністікпен қарауға шақырамыз. Жақсы. Енді тағы да бір соңғы хат. Сәлеметсіздер ме, менің сұрағым, Боранқыл селосында тұрам, зейнеткермін, давлением көтеріліп ауырып отырмын. Соған жақын жерден Құлсары қаласында дәрігерге барсам, кейін Маңғыстау облысына кіре аламын ба, өз көлігіммен барсам. Ақтауға пойызбен баруға жол ал, сол себепті Атырау облысының Құлсары қаласы маған жақын. Өз көлігіммен ғана барсам, еріктілер тобымен Боранқылға кіргізбеу заңды ма дейді. Если Атырауская область объявила карантин, и если человека есть подтверждение, что по медицинским показаниям она должна находиться у этого врача, есть все документы и заключение комиссии, что да, она нуждается в этом лечении, ее пропустят в Курсары. И, соответственно, она также, если даже мы объявим карантин, имея прописку на территории Мангистауской области, мы опять-таки позволим вернуться к себе домой. Жақсы. Енді өңірдегі шектеу шаралары 15 сәуірге дейін жалғасады. Да. Жақсы. Қымбатты көрермен, арнайы мамандарға қойылған сауалдардың жауабын естідіңіздер деген ойдамын. Арнайы кеңестерде айтылды. Қымбат студия қонақтары, уақыт бөліп келгендеріңізге алғыс арнаймыз. Енді бұл ғаламдық эпидемия, коронавирус індеті Түбектің тұңғыш телеарнасы Маңғыстау арнасының да жіті назарында. Қымбатты көрермен, біз соңғы ақпараттарды, ресми ақпараттарды тікелей эфирде таныстыруға, айтуға дайынбыз. Келесі эфирде жүздескенше.